Ұлы дала жорығының бүгін екінші күні. Күні бойы тақым қысып атқа шауып жүрген ер азаматтардың қатарында қыздарымыз да бар. Солардың бірі тақауда ғана 18-ге толған ару осы марафон бәйгенің ең жас шабандозы Диана Қамбарқызы. Диана маңғыстаулық команда сапында бақ сынайды және осы 5 күнде өз күшімді көрсеткім келеді дейді. Жаста болса, бойында батылдық біткен бойжеткенмен әріптесім Аслан Қаженов тілдесті және қазір тікелей эфирге қосылып, сол эксклюзивті сұхбатын ұсынуға дайын. Ендеше сөз кезегін өзіне берейік. Аслан, қайырлы таң, сонымен аламан марафон бәйге қалай өтіп жатыр? Қайырлы таң, Қайрат, қайырлы таң. Марал, бүгін Ұлы дала жорығының екінші жарыс күні, жаңа жоғарыда айта өттіңіз. Осы марафон бәйгеге қатысушылар арасындағы ең жас спортшы Диана Қамбарқызы, 18 жаста маңғыстаулық суын командасының өкілі. Біз онымен жарыстың алғашқы күндері кездесіп, эксклюзивті сұхбат жазған болатынбыз. Жалпы суын командасында 5 бірдей осы бойжеткен бар, және бесеуінің үшеуі биыл ғана 18-ге толған, олардың арасындағы ең кішісі осы Диана болып тұр. Сәуір айында ғана кәмелет жасына толды. Қазір медициналық университетте осы мамандық бойынша білім алып жатыр. Соған қарамастан осы аламан осы марафон бәйгеге келген және соңына дейін жетіп алдыңғы қатардан көрінгім келеді деген пікірін білдірді. Тыңдап көрейік. Толқыныс енді жақын ертең болатын болғандықтан аз маз бар кішкене, бірақ енді жеңіске жетуге тек нетіп отыр, қобалжу отыр, енді қобалжу бар, бірақ жеңіске жетуге тек атсалысамыз деп отыр. Жалпы мен Мұқырбаевтар Бұғабай деген кісі атқа не аталарым туғалы мінем, бірақ былай жарыстарға вообще көп қатыспаған, жалпы қатыспаған. Осы бірінші жарысы мені. Маңғыстаулық суын командасы осы Диана Қамбарқызы бар және жоғарыда айттым, бас аяғы 5 бірдей осы бұрынды шабандоздар бастаған команда кеше мәре сызығын 12-ші болып кесті. Яғни жарысқа қатысып жатқан 18 команда арасынан 12-ші орын алды және бүгінде 12-ші болып жарысқа шығады. Ең бастысы барлығы шабандоздар да жылқылар да дін аман. Басқа командалармен салыстырғанда осы жағынан озып тұр және күн өткен сайын қарқынды күшейтеміз дейді. Өйткені осы суын командасының астында маңғыстаулық адай жылқылары, олар бұған дейінгі талай осыны көп күндік бәйгелерге қатысып жүлдеге ілігіп жүрген мықты қазанаттар. Және осы қыздар командасына қатысты Жорық ат спорт федерациясының президенті Бақшан Тұрлыбеков мынандай пікір білдірді. Енді суын командасы бұл қыздар баста өздері бір топ қыз болып шығамыз деп инициатива бастама көтеріп, бұл біздегі әйелдер ісі жөніндегі комиссияның төрайымына үндеу жолдаған болатын, видео үндеу. Сосын біз бұларды қабылдадық. Қазірден жарыс қалып отыр, бұлардың өте мүмкіндігі зор. Жаңа өзіңіз айтып отырған 18 жасар қыз, бұл әлеке деген белгілі бапкер бар Маңғыстауда. Жалпы Қазақстанға белгілі десе болады, аттары республикалық бәйгелерде өтіп жүрген, аламандарда өтіп жүрген сол кісінің қызы. Ол кеше сұхбатында айтты, 6 жасынан бастап, 6 жасынан бастап бәй атқа отырған. Яғни ол әбден жас деген болмаса, тәжірибесі осындағы біраз жасамыз шабандоздардан көп болуы мүмкін. Сондықтан олар қазір кемі 5-ке кіреміз деп отыр, бірақ аттары өте мықты. Негізгі, менің ойымша, негізгі Маңғыстаудың командасынан да аттары осал емес негізінде. Бір ерекшелігі жыл өткен сайын осы Ұлы дала жорығына қатысушы қыздардың дейміз, осы әйелдердің саны артып келе жатыр. Біз суын командасы жайында айттық, маңғыстаулық тарап бірінші рет осы қыздардан құралған команданы шығарды. Ал бұған дейін Ақмола облысынан қыздар командасы қатысып келді және биыл да олар бақтарын сынап жатыр. Бұған қоса Хабардин Балқар елінен келген командада 4-1, Татарстаннан келген командада 1 және Қарашай Шеркеш командасында тағы бірер
қыз бар, қыздар, шабандоздар. Және оңтүстік Африка Республикасынан келген командада 4-1-дей осындай бұрымды шабандоз бар. Біз жаңа ең жас кіші қыз туралы айтып жатырмыз. Диана Қамбарқызы, ал ең жасы егдесі, ол да әйел адам. Осы оңтүстік Африка Республикасы қатарындағы 57 жастағы шабандоз бар. Міне енді бүгін жарыстың екінші күні осындай қызықты ақпараттармен бөлісіп осындай эксклюзивті мәлімет бергіміз келді. Қайрат, Марал, сұрақтарыңыз болса жауап беруге дайынмын. Ақпаратыңызға рахмет, Аслан. Енді мына артымызда байқап отырмыз, екінші жарыс күнде басталып кеткен сияқты шабандоздар қазір жолға шығып жатыр. Енді келесі барып тоқтайтын нүкте қай жерде болмақ? Иә, бүгін кезекті жарыс күні басталды. Елорда уақытымен, жалпы Қазақстан уақытымен 07:00-де. Бұл жерде уақыт талаптары қатаң сақталады. Және ең бірінші болып Қырғызстан құрамасы жолға шықты. Өйткені кеше Қырғызстан құрамасы мәре сызығын бірінші болып кесті. Сенсациялық нәтиже деуге болады, күтпеген нәтиже деуге болады. Олар 100 шақырым аралықты 5 сағат 12 минутта бағындырып өзіндік рекорд қойған болатын. Және бүгінде сол қарқыннан таймаймыз деп отыр. Жаңа бірер минут бұрын ғана осы Қырғызстан құрамасы ең бірінші болып шықты. Және бас аяғы осы 18 команда қазір араға 2.5 минут уақыт салып жарысқа араласа бастайды. Енді бүгін тағы да 100 шақырымды артқа тастау керек. Көріп тұрсыз, ауа райы өте құбылмалы. Аспанда бұлт, қара бұлт торлап тұр. Және желдің де екпіні күшейіп келеді. Бірақ бұның барлығы ешқандай кедергі емес. Керісінше, жылқылар үшін өте қолайлы ауа райы деген пікірлер білдірді. Оның ішінде осындай Қабардин-Балқар елдерін айтып отырмыз, басқа да таулы аймақтарда осындай климатқа әбден бейімделген жылқылар үшін өте керемет атмосфера. Ал керісінше жазық далада және ыстық ауа райында шабатын аттарға керісінше кедергі болуы мүмкін. Ұлы дала жорығы осындай ерекшеліктері бар және осындай қырлармен қызықты, осындай қырлармен күрделі. Тағы бір ақпарат, кеше алғашқы жарыс күні 6-1-дей ат жарыс жолынан шығып қалды. Яғни бұнда ветеринарлық мамандар жануардың денсаулығын жіті қадағалауда ұстайды. Нәтижесінде мына Түркия құрамасынан 2 жылқы, Иран құрамасынан 2 жылқы, және жаңа Ақмола облысының қыздар құрамасында 1 жылқы, және Қараша Шеркеш командасындағы 1 жылқы ары қарай жарысты жалғастыруға жарамсыз деп танылды. Сәйкесінше жарыс жолынан шығарылды. Қалған 79 ат, қателеспесем, бүгін жарысқа араласады және елорданы бетке алып бара жатыр. Ұлы дала жорығының өзі 5 күнге созылады. Осы аралықта 500 шақырымды бағындыруы керек. Және бұл жарысты айта кету керек, дүниежүзілік көшпенділер ойындарының басы негізі деуге болады. Баспалдағы, өйткені 7-ші 47 күні елордада дәл осы ұлы дала жорығы мәресіне жетеді, жеңімпаздар анықталады. Ал 8-ші 47 күні 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары ресми түрде басталады. Міне, менде бар ақпараттар әзірге осындай, әріптестер. Аслан, жаңағы алғашқы 100 шақырымдықтың нәтижесі бойынша Қырғызстаннан келген шабандоздар бірінші орында келе жатыр деп айттыңыз. Ал екінші және үшінші орында қай командалар келе жатыр? Алдыңғы үштікке, алдыңғы бестік деп айтайық, Алматы облысының, және Алматы қаласының Алатау командасы, Жамбыл облысы, және қателеспесем Қарашай Шеркеш және Маңғыстау облысы, міне алдыңғы бестікті айтатын болсақ осы командалар. Және енді әр тараптың өзіндік тактикасы бар. Біз әдегеннен неге қазақстандық командалар осы жарысқа әбден бейімделген, тек қана 500 емес 1200-1300 шақырымдарды былтырлары жүгіріп рекорд қойған командалар неге әдегеннен алға шықпады деген сұрақ қойғанбыз. Бірақ команданың басшылары, өкілдері осындай тактика, бұл жылқыларды өзінің реті бар, өзінің бабы бар, және әр команданың өзінің жоспары бар. Нағыз мықтылар осы 300 шақырымдан асқаннан кейін барымызды саламыз, сол кезде жылдамдықты қосамыз деген сияқты пікірлер білдіріп жатыр. Енді мына дала форматында өте қызықты. Біз осы қазір Лесное елді мекенінің жанындамыз. Дәл осы далада түнедік, қондық. Осында мысалы енді автобустар әкелді арнайы, 12 автобус жеткізілді, ішінде 32 орын бар. Осындағы ұйымдастырушылар және шабандоздар жататын. Және
дәл осы далада тамақ пісіріп, осы арнай шатырларда тамақ ішіп жатырмыз, осында жуынып. Енді осындай бір қызықты, экстремалды жағдайда өтіп жатыр. Ұлы дала жорығы мен үшін өте қызықты болған негізі. Былтырлары тек қана әлеуметтік желілерде байқап жүрдік, биыл өз көзімізбен көріп жатырмыз. Және алдағы сағаттарда да дәл осылай тікелей эфирге шығып, осы Ұлы дала жорығы аясындағы соңғы жаңалықтармен бөлісіп отырамыз. Рахмет, Аслан, өзіңізден жаңалық күтеміз. Құрметті көрермен, тікелей байланыста болған әріптесім Аслан Қаженов болды.